Кеш жарық, құрметті телекөрермендер, эфирде маңызды мәселе. Біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз ынжық ұлдар қайдан шығады деп аталды. Расымен де қазіргі таңда қоғамда өз ойын ашық айта алмайтын, айтуға ұялатын ұлдар көбейіп барады. Бұның себебі неде және бұл ынжықтықпен қалай күресеміз, бұның қалай алдын алуға болады деген сауалдарға жауап беретін боламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы ұлттық спорт қауымдастығының атқарушы директоры Рахат Жақсыбай ағамыз және де ислам танушы Руслан Қамбар. Қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз ынжық ұлдар қайдан шығады деп аталады. Енді жалпы осы бір ынжық деген сөздің мағынасына келейікші. Қалай түсінеміз? Ынжықтық деген не? Бұның мағынасы қандай? Осыған келсек ең алдымен. Біраз бисмилла бұл жерде енді баланың өзіне сенімсіздігі болып тұр ғой. Баланың былайша айтқанда іс-әрекетіне жасаған әр қадамында үнемі сын есте бергендіктен бір қадам жасауға немесе бір нәрсені өз еркімен емін еркін жасауға батылдана алмай және қорқып жүрегі дауламай тұруы ынжықтық болып келеді. Ол былайша айтқанда көп ескерту, көп тыйым естудің салдары болу керек өйткені деп ойлаймын. Өйткені мына қазір осы тақырыптар өте актуалды болып жатыр ғой. Мәселен, менің балам орыс балабақшасына барды, үш баламда. Үш балам орыс балабақшасына барды. Сонда орыстар баласына мейлінше көбірек еркіндік береді. Екі жастан балабақшаға баратын болса, үш жасар, екі жарым жасар балдарға толықтай киімін киіп, шешінуге жаңа ата-анасы араласпайды. Біз енді өзіміздің бала жандылығымызды көрсеткіміз келеді де, барлығын өзіміз киіндіреміз, өзіміз шешіндіреміз. Бала да соны күтіп тұрады. Қалай берсе көшеде жүрсеңіздер, орыстың баласы өз бетінше жүреді, құлайды, өзі тұрады. Біз енді жаным күнім деп жаңағыдай сенің табаныңа кірген тікен маңдайыма кірсін деп жаңағыдай қолпаштаймыз да, салдарынан бала жаңағыдай еркін әрекетке жаңағыдай бейімсіз болып қалады. Осы араб бір ғалымы бар, Оксфордты бітірген екен, осы таза психология және 12 жас жаңағыдай жасөспірім аралығын зерттеген маман айтады, біз баланы сондай ынжықтыққа өмірге бейім болмауына түрткі болуымыз біздің шектен тыс қамқорлығымыз деп айтады. Қажеттен тыс қамқорлық жаңағыдай өз бетінше жасай алатын іс әрекетке де араласа беруіміз дейді. Қолыңды жу, киіміңді ауыстыр, жататын уақытың болды деген секілді әр қадағалау дейді, балаға ерік бермеуден деп айтады. Жақсы түсінікті. Иә, осы сұраққа енді басқа бір қырынан қарап көрсек деген ойым бар. Осы бағдарламада осындай тақырып көтеріледі деген кезде де зерттеп қараған едік. Бізде енді әдетте балалардың мінезін, қабілетін сын есіммен сипаттау дейтін, бұл енді тек қана қазақ тіліне қатысты емес, бүкіл әлем тілдерінде осындай сын есіммен сипаттайды, жаңағы ақылды, қайсар немесе жігерлі, ынжық, жалқау деген сияқты. Соңғы уақытта мына психометрикалық анализ жасайтын ғалымдар көптеген миллиондаған адамдардың бір жаңағы сауалнама нәтижесінде зерттеп тапқан екен және олардың ұсынып жатқан дүниесі баланың болсын, үлкен кісілердің болсын мінезін, басқа мінез құлқына қатысты дүниені сын есім емес, зат есім арқылы сипат беруге тырысып жатыр екен. Бұнда яғни мысалы айталық, адамда сақтық болуы мүмкін, жауапкершілік болуы мүмкін, немесе әртүрлі енді былайша айтқан кезде лидерлік қасиет болуы мүмкін. Осылардың барлығын яғни талантын, қабілетін сан жаңағы зат есіммен атау. Неге? Өйткені бізде мысалы жалқаулық дейтін ұғым айталық, немесе біз көтеріп отырған ынжықтық дейтін ұғым баланың толық қабілетін бір сипатын бере алмайды. Біз енді мысалы енді жануарлар алатын болсақ мысалы тасбақа өте жай баяу жүреді, оны бірақ жалқау деп айта алмаймыз ғой. Ол өзіне сәйкес алла тағала берген сол жылдамдығымен ақ өмірін сүріп ұрпағын жалғастырып былайша айтқан кезде бүкіл тіршілігін жасап жатыр, өзіне тиесілі болған бір сәйкесінше өмірін сүріп жатыр. Гепард жылдам, немесе жаңағы бөкендер жылдам, ол да өзіне сәйкес өмір сүріп жатыр. Оны бір жалқау емес деп те айта алмаймыз да былайша айтқан кезде, бұл енді жануарлар әлеміне қараған кезде. Сол сияқты адамның мінезін, құлқын сипаттаған кезде негізі сыни есімдер
нақты дәлелін бермейді. Зат есімдер жақсы біреді дейді. Мысал айталық, біз ынжық деп көретін балар, әрине оның енді жаңа рекен атап өткен сияқты, бұл жерде өте маңызды тұсына тоқталдың сіз. Ата-аналардың тарапынан болатын көзқарас, подход дейміз ғой, көзқарас аса маңызды болып тұр. Өйткені жаңа айттық қой, мынаны бүйтпе, мынаны сөйт, мына киімді кигіп жіберейін деген сияқты сыртқы фактор аса балаға қатысты бір маңызды рөл атқарып тұр. Ынжықтық, енді біз оны егер мысалы сақтық тұрғысынан қарайтын болсақ, онда ол кейбір тұстарда өте маңызды шығар. Айталық, баласы ұяңдау болған, былайшықтың кезде өте шапшаң емес, әңгімеге тез қосыла қоймайтын, ортаға шығуға қуыстанатын деген сияқты жағдайда, егер ата-анасы дұрыс баға беретін болса ол балаға, бәлкім ол ойдың адамы шығар мысалы. Ойға шомғанын жақсы көретін, бәлкім одан үлкен бір ғұлама шығатын шығар, ғалым шығатын шығар. Немесе оның жаңағы сақтығы, керісінше оның өмірінде бір қауіпті сәттерде бажайлап қарап, сәл алысқа шегініп тұрып, шешім шығаруға мүмкіндік беретін жағдай шығар. Сондықтан енді бір сөзбен мына бала ынжық екен, мына жалқау екен деп қарамауы тиіс. Ата-ана, яғни жаңа сіз айтқан сияқты нелері, орыс балаларының, басқа бір ұлт балаларының ерте қамдануы, ерте бір өзіне қатысты дүниелерді бітіре беруі, бұл бәлкім жауапкершілік дейтін қағидадан туатын шығар. Біз балаларға жауапкершілік демейміз кішкентайдан, оны жаңа өпелеп, бір мәпелеп солай жасаймыз, бірақ әрине ол да бір белгілі бір деңгейде оның бір ұяңдығына әсерін тигізуі мүмкін, дегенмен оны толыққанды бір нашар мінез, нашар дүние деп айтуға келмейді деп санаймын. Жақсы түсінікті. Енді жаңа осында сөз басында айтып қалдыңыз, ата-ананың тәрбиесі өте маңызды, көбінде жауапкершілікті жүктемейміз, керісінше жаңағы аялап, үлдемен бүлдеге орап өсіреміз, осының да бір салдары болуы мүмкін деді. Осы орайда баланың жастайынан ер мінезді, батыл болып қалыптасуына әкенің рөлі қаншалықты маңызды? Осыған тоқталайықшы. Әкенің орны енді ерекше ғой, мынау психологияда, сосын тәрбиеде, мына 70-ші жылдарға дейін Еуропаның психологтары айтады екен, біз тәрбиені негізгі салмағын әйелге жүктеген едік дейді. Әке тек асыраушы деп қараған едік. Енді 70-ші жылдан бері қарай әкенің рөлі маңызды екендігін біз ескере бастадық, және әкеде тәрбиеге араласу керек деп шештік дейді. Ал енді бұл бізде қазақшылықта болсын, мұсылманшылықта болсын, әке тәрбиеден тыс еш уақытта қалмайды. Анамен бірге тәрбиеде бірге жаңағыдай араласады, атсалысады. Еуропаның отбасылық кеңес беру мамандары да айтады жаңағыдай, біздің қазақи ұғымдағы ойлар түйіндеп жаңа зерттеулердің барысында, жұптарды зерттеудің барысында айтады, кез келген ер азамат өзінің әкесінің прототипі секілді болады дейді. Әкесін бейсана түрде әкесінің барлық мінезін бойына алады дейді. Жақсы болсын, жаман болсын, бірақ жүре келе оны іріктеп, сарап, саналып, сорттап алу мүмкін дейді, иліктеп алу мүмкін дейді. Әйелдікі де сол дейді, анасының несін алады дейді. Барлық жағымды, жағымсыз қабілеттерін, қасиеттерін қоса алады деп айтады. Сондықтан әкенің рөлі өте жоғары. Шариғатымызда да айтады ғой, әкенің ақысы не деген кезде, Хазірет Омар жаңағыдай баласын жетектеп кеп, балам тіл азар деген кезде, бала сол жерде сөзге араласып айтады, мен әкем алдында міндетім бар екенін білемін, бірақ әкемнен мен не сұрай аламын деген кезде үш нәрсені айтады. Саған ана таңдап беру керек, ат қойып беру керек, сосын Құран үйрету керек деп айтады. Сонда ана таңдау деген сөз әкенің былайша тәрбиеге ең бірінші іргесін салу әкеден басталатындығы айтылады. Тіпті хадистерде келеді, айтады, дәндеріңді егетін жерді таңдаңдар деп айтады. Яғни сен ұрпағыңды өсіріп шығаратын құнарлы жер, яғни жақсы ана таңда деп айтып жатады. Әкенің, бізде шариғатымызда әкенің тәрбиеге несі, айша айтқанда, шеттен бақылаушы емес, тікелей қарым қатынаста болатынын айтады. Еуропаның мамандары 70-ші жылдардан кейін соны қозғай бастаған екен. Әке тәрбиеге араласу керек, ол асыраушы деген ғана емес, сырттай тек қана жаңағыдай жануарлы әлеміндегідей жаңағыдай сырттан тек қана азығын әкеп беріп тұратын емес, тіке тәрбиеге етене араласу керек. Тіпті қазір Данияда ма жағдай, әкелерге декрет жаңағыдай бала дүниеге келгеннен кейін әкеге арнайы
демалыс беру және соны мемлекет тарапынан оған төлем өтемақы беріп отыру, төлем төлеп отыру несінде практикасында қолға алып жатыр екен. Яғни әлі тіпті мамандар айтады ғой, ананың құрсағында 4 айлық кезінде әкенің дауысын бала ажыратады деп айтады. Яғни баламен сол кезден бастап сөйлесе беруге болады әке деп айтады. Туған кезде бала әкесін жаңағыдай толық жаңағыдай дауыстан танып тұрады деп айтады. Бұл маңызды нәрсе, бұл әкенің несі. Бұл сіз айтқан жаңағы еуропалық тәжірибе қазір бізде де бар, заң бойынша да солай. Оны пайдаланып жатқан кісілер де бар, мысалы әке ретінде жаңағы демалысын алып, декреттен басқа шығарып жатқан жағдайлар бар. Осындай әкеге қатысты сұрақтар қойылған кезде негізі бір өзің де ата-ана болғаннан кейін қызық сұрақ болады, себебі өзің қаншалықты бір соншалықты жаңағы тәрбиені немесе басқа дүние беріп жатсың деген сауал өзіңе оралады, өйткені жаңағы балаңды тәрбиелеме, өзің тәрбиеле, балаң сені қайталайды дейтін сөз бар ғой. Сосын екінші жағдай, енді қазіргі қоғамның жағдайына да қатысты қарау керек. Мысалы жұптар ажырасып кетіп жатыр, көптеген балалар жалғызбасты аналардың қолында өсіп жатыр. Осындай кезде қалай болады? Оның әкенің рөлін кім атқарады ана отбасында, немесе әке беретін жылуды, немесе әкенің рөлін атқарушы кім болады дейтін сауал да өте маңызды. Өйткені өзіміз енді жалпы жағдайда білеміз, балабақшаға барған кезде әйел кісілер қабыл алады, мектепте 90-95% әйел кісілермен жұмыс, университетте ең озық мұғалімдер әйел кісілер болып келеді дегендей. Сонда мына Оларбек Нұрғалым дейтін жазушы ағамыз бар, сол кісінің бір сөзінде естігенім бар еді. Мына бұрын қазақтың дәстүрінде ана жаугершілік заманда ер азаматтар кетіп қалған кезде ауылдан, ауылда жас балалар болды ғой, жасөспірімдер, соларды атқа мінгізуге, қылыш тасуға, немесе бір шаруаны үйретуге бір атаке дейтін бір рөл болатын дейді да бір ауылда. Сол кісі жауапкершілікті алып, нағашысы бола ма, әулеттің үлкен кісі бола ма, жас жігіт бола ма, бір ауылда қалып қойған. Сол былайша айтқан кезде ана жоғын білдірмей сарбаз болып кеткен, жауынгер болып кеткен жігіттің отбасының, әулеттің жаңағы бас болып тұрған әкенің орнын білдіртпей, жоқ екенін білдіртпей, сол қандай бір қағидаларды меңгеру керек жас күнінде? Садақ атып үйрене ме? Жігітке тән. Иә, жігітке тән. Соларды үйретіп жататын жағдай. Бұл қазір жағдайда, бірақ енді ол институт жоғалып кетті. Нянялар институты ғой қазір былайша кезде. Иә. Ол да әйел кісімен байланысты. Демек балаға әкенің тарапынан еркектік витамин керек қой бәрібір де. Иә, сондықтан бұл жерде мысалы жаңағы 500 000 қателеспесем отбасы жас жалғызбасты аналарда тәрбиеленіп жатқан болса, сондай бір отбасылар статистикасы болатын болса, сол жерде енді әке рөлін, жауапкершілікті жездесі немесе ағасы, бауыры деген сияқты кісілерді алып соған үлес қосу керек деген сөз айтқым келеді. Жаңа ғана телефон қоңырау шалып бізге бір көрерменіміз сұрақ қойыпты, мына бір сұрақты қоюын өтініпті. Ұлымды орыс мектебіне бердім дейді, осы дұрыс па, қаншалықты дұрыс? Жалпы мен ата-ананың тарапынан дұрыс істедім бе дейді. Балабақшаға берген. Енді қазақтан алғанда мынандай бір сөз бар ғой, енді қазір есіме түсіп отыр. Балаға қай тілде тәрбие берсең, түбінде сол ұлтқа қызмет етеді дейді. Өте жақсы. Енді бір жақсы айтылған. Қазір енді көп ата-аналар қалада әсіресе орыс мектебіне беруге құмар. Осы дұрыс па? Сіздің жағдайыңызда неге олай болды? Мысалы, орыс балабақшасына жақындығына байланысты, басқасына байланысты. Сол болды, менде жақындық болды, бірақ тәрбиешілер өте сәтті шықты. Мынау қазақи діни мерекелердің барлығында жаңағыдай қазақи камзолдарын киіп, орыс ұлтынан болса да жаңағыдай қазақи дәстүрді ұмытпады дейсіз ғой. Иә, тіпті мені сіз осы дін саласының қызметкерісіз деп шапанымен келіп, дін туралы айтып беруіңізді өтінеміз деп ата-аналарға былайша айтқан кезде барлық ұлтқа тең қарай алатын, сосын үнемі жиналыстарда, енді шағын жиналыстар болады, сол кезде балаға толық баланың мінезін суреттеп берген кезде, психологиялық портретін жасаған кезде балаңды көргендей боласың. Яғни баламен тіке қарым қатынасы, баламен жұмысы жаңағыдай жауапкершілікпен қарайтындығын және өз жұмысының, қызметінің маман екендігін тәнті болдық та, үш баламызды соған бердік та. Бірақ ол жерде біз енді таза былайша айтқан кезде жұмыс бабымен жүргеннен кейін ең жақын балабақшаны таңдағанбыз да, бірақ сәтті шықты сол. Сәтті шыққанда қазір қалай, енді орысша сөйлей ма әлде қазақша? Қазақтар ғой, қазақ мектепте оқиды, озат оқиды, жаңағыдай
Олимпиадаларға барады, жүлде алады. Демек, көрермімізге айтарыңыз, енді бұл жерде тәрбиешіні таңдау керек қой. Бірақ мен субъективті өзімнің пікірім, біз қазақша оқытуымыз керекпіз. Өйткен тіл адамның ол барлық қасиетін сол тілде. Сол қан секілді. Барлық біздің ұлттың генетикасы да, ұлттың менталитеті де, ұлттың барлық қасиеті сол тілдің ішіне жинақталған. Одан айырылса, біз былайша айтқан кезде барлық құнарымыздан айырылып қалған боламыз. Жақсы, одан кейін өскен баладан бір жақсылық, енді бір ерекше бір нәрсе күтуге, немесе бір қазақи қасиет күту, ол екі талай болып қалады. Тілмен бірге мінез қалыптасады, тілмен бірге. Өйткені тілдің құрылымы, тілде қолданылатын әзілдер, тілдегі бір сөз орамдары мінезге міндеттер әсер етеді. Мысалы, айталық, 2014 жылға дейін мен ағылшын тілім қатты мықты болған жоқ. Кейін енді бұл Ұлыбританияға оқып келген кезде міндетті түрде университетке қажетті болған тілді, жаңағы тілдік академиялық деңгейге көтергеннен кейін сенің қабылдайтын ақпаратыңды көбейді ғой. Мысалы, бұрын көлікте кетіп бара жатып радиода тыңдалып жатқан әнді немесе басқаны ағылшыншасын түсінбей тұрсаң, қазір оның жаңа ақпарат ретінде саған келе береді. Яғни саған қосылатын ақпарат күшейеді тілмен бірге. Соған сәйкес сен мысалы көбірек нәрсені білесің, ол жақсы болуы мүмкін кейде. Кейде нашар ақпаратты кеп қалуы мүмкін деген сияқты. Сол дүние маңызды. Және енді жалпы біздің педагогиканы қарасақ та, Жапонның педагогикасын қарасақ та, өзі бала күнде бірінші ана тілінен бастау керек деген қағида бар ғой. Иә, ең маңызды. Дегенмен енді мен жаңағы отбасымызбен Ұлыбританияда тұрған кезде балаларымыз сол жақтың балабақшасына барды, мектебіне барды. Бұл жерде қалай дегенмен де отбасының рөлі, үйдегі тіл аса маңызды. Ол қанша жерден ана жақта меңгеріп кетсе де, сен үйінде қазақша сөйлесең, ол қағидан қаншалықты жаңа қытай тілінде меңгерсін, басқа қасын. Өйткені мысалы көп дипломаттар бізде, дипломаттардың ұлдары, енді олар көшіп қонып жүреді ғой көп елдерге. Қазақша білмей жатады. Бұл жерде кінә негізгі ортаның жоқтығынан ғана емес ол. Негізгі кінә ол сол отбасындағы жағдайға байланысты болуы мүмкін да, мысалы тіл білмей қалып жатса. Керісінше сол сияқты шетелде ондаған 20 жылдар тұратын азаматтар бар. Тіпті мысалы Қытайдан барған қазақтарды да көрдік. Олар үйінде отбасында мысалы анандай ағылшын ортасында жүрсе де, ағылшын тілді ортада жүрсе де, қазақша сөйлейтін жағдайлар бар да. Сондықтан бұл жерде енді 50-50 деген сияқты да. Дұрыс. Бірде ортаның ықпалы, бірде екі жағында қарау керек дейсіз ғой. Атаның. Бірақ енді дегенмен өзінің ана тілін толық меңгеріп алып, содан кейін барып басқа тілдерді де үйреніп жатса, ол да бір артықтық етпес деп ойлаймын. Артықтық емес. Тіл негізі артық емес. Иә. Себебі қазақ тіліміздің өзі әлемде ең қиын тілдердің бірі болып саналатын шығар. Себебі кейбір қазақтардың өзі қазақ тілін әрең түсінеді былай айтқанда. Бізге енді WhatsApp желісіне сұрақтар келіп түсіп жатыр. Солардың бірін оқып берейін. Әке тәрбиесі жайлы тақырып болып жатыр екен дейді. Бүгінгі тақырыбымыз ынжығылдар қайдан шығады дейді. Иә, отбасындағы ата-ананың тәрбиесі жайында. Менің сұрағым әке қызын ұрса, қыз баласының болашағына келер зияны бар ма? Қыз қол көтерсең бағы таяды деген сөз бар еді. Осын толығырақ айтсаңыздар дейді. Шымкент қаласынан жазып отыр екен көрерменіміз. Ұру немесе баланы таяқпен тәрбиелеу араб дың ғалымдары жалпы ол тәрбиеде бар нәрсе деп келтіреді. Жоққа түбегейлі жаңағы жоқ, ұруға ұру деген нәрсе болмайды деген нәрсе жоқ дейді да. Ол бар нәрсе дейді да, бар нәрсенің, бірақ оның ережесі бар дейді да, қағидасы бар. Мәселен, ұру деген сөзді біздің түсінігімізде ол қандай нәрсе және педагогикада ол қалай жүзеге асады, ол басқа әңгіме дейді да. Бірақ енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірін алатын болсақ, қызметкері болып жүрген жас балдар, аналар әкеп беріп сіздің тәліміңізді көрсін, тәрбиеңізді көрсін, сіздің ас суыңызды дайындап берсін, дәрет суыңызды дайындап берсін деп Анас деген баланы, сосын Сәубан деген қызметкерлер, бірнеше қызметкерлер болған. Солар былайша айтқанда сол кісіге жақын жүрсек, соның өмірлік салтын көрсек, етене жүріп үйренсек деген кісілер, солардың барлығы бір ауыздан айтатын сөзі, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, пайғамбарымыз кісіге дауыс көтерген жоқ, қол көтерген жоқ. Балаға, әйелге, тіпті жануарға да қол көтерген жоқ деп айтады. Яғни бұл ерекше осы тәрбиенің үлгісі. Бірақ енді кейбір мамандар айтады, ұрудың тәртібі бар дейді, ұратын болса, бірақ оның сатылап түсіндіреді.
Mesela balağa bir qatelik üçün uruğa bolmaydı. Bes altı ret qatelikse de uruğa bolmaydı. Öйткен неге дегенгезе бала кез келген бир нәрсені тапсырған кезде оны толыққанды әдетке айландыру үшін кем дегенде 2 ай уақыт керек дейді. Яғни 2 айға дейін балаға бір нәрсені түсіндіру керек. Аяқ киіміңді мында қой, жаңдай сабақтан келген соң аяқ киіміңді міндетті түрде тазалап қой деген секілді нәрсе кем дегенде 2 ай айтылу керек дейді. Енді біз енді бір айтамыз, екі айтамыз, сосын барып баланың жағдай желкесінен сарт еткіземіз. Енді ұру деген кезде жаңағыдай балаға ол зақым тимейтіндей дейді, бетіне басына қол көтермеу керек. Жаңағыдай сол баланың ынжықтық жаңағыдай несіне, еңсесін түсуіне, өзіне деген сый құрметінің, өзіне деген қадірдің жойылуына алып келетін нәрсе баланың жаңағы басына немесе бетіне қол тигізу деп айтады. Ұрған кезде де балаға ескерту, ұру деген аты болғанмен ескерту болу керек дейді. Бірақ оны істеу өте қиын кез келген ата-анаға. Әрине. Яғни бір шыдайды, екі шыдайды да, бірақ сосын барып сарт еткізеді да, кейін өзі ренжіп отырады әкесі, іштей жүрегі сыздап отырады, бірақ шыдамасын ұрып жібереді. Жалпы тәртіптерін өзі келтіреді дін мамандары. Жақсы, өзінің ережелері бар, арнайы талаптары бар деген сияқты. Ол сол балаға зақым тимеу керек. Бала түсіну керек, бір ескерту жай сөзден қарағанда сәл басқаша ескерту екендігін бала ұғыну керек дейді. Келесі бір сатыс деген сияқты ғой. Мінезді енді сын есіммен атау дұрыс емес деген пікірге қосылып отырмын ғой. Бірақ осы ынжықтық деген тұрғыдан қарайтын болсақ, егер ата-анасының тарапынан қысым көретін болса бала, оның ұяңдығы, томаға тұйықтығы одан сайын күшейе беруі мүмкін. Иә. Yeah. Сол жаңағы ынжық балалар қайдан шығады дейтін болсақ, негізінде үйде бір еркіндіктері қатты шектеліп, барынша мысалы енді әртүрлі жағдай бар ғой, мысалы ішімдік маскүнем ата ана болып қалуы мүмкін. Үйінде жағдай жоқ, жаңағы жағдаймен қоса рухани жағдай жоқ, оған қоса ата анасы жаңағы қол жұмсап басқа да бір дүниелер көріп өскен балада сол дүниелер іште жиналып қат қабат жаңағы мүлде бір тұңғиыққа қарай кетіп бара жатып сол көрініс беруі мүмкін ынжықтық ретінде, сөйлемей ортаға шықпай көрінбей деген сияқты. Сондықтан бұл жерде жаңағы қол дұрыс айтып отыр ғой біздің көрерменіміз сұрақ қойған, мүмкіндік болғанша ұрғаннан ұрмаған абзал болып тұр да. Әрине. Енді кешіріңіз, бір ауызыңыз, өзі бір мамандар айтады ғой, әрбір ересектер ол үлкен балдар деп айтады ғой. Яғни үлкен жас 60-қа 50-ге барса да ол бала дейді да, оның ішінде бала тұрады дейді да. Сондықтан бір психолог арнайы бір кітап жазып шыққан деген, арабшасын оқыдым, іштегі баланы құтқар деген да. Яғни кез келген ер адамның да кейбір оқыс тірліктерінің төркіні бала кездегі еркін өсуі, оның батылға адам немесе бала кездегі жаңағыдай қорқақтық, ынжықтықтан туындайды дейді. Мәселен қанша мықты кейбір тұлғалар болады дейді тарихта, бірақ батылданбағандықтан ол үлкен жаңағыдай тарихтағы өзгерістен шегініп қалады дейді. Немесе кейбіреулер, қарапайым бір тұлғалар тарих жасап жібереді дейді. Бұның ішіне барған кезде бала күндегі ата анамен қарым қатынасы жатады деп айтады. Сондықтан іштегі баланы құтқару керек деп айтады екен. Жақсы, түсінікті. Енді келесі сұрағымыз, бізге көрермендеріміз жазып жатыр, сәлеметсіздер ме, егер жалғыз ұл көп қыздың арасында өссе ынжық бола ма дейді. Және осыған ұқсас тағы бір сұрақты оқи кетейін. Қыз мінезді деген қандай? Ол жігітке жарасатын мінез бе, әлде шынымен де қыздың қылығы бойында бар ма дейді Алматы қаласының тұрғындары екен. Енді бірінші сауалға бірден бір мысал еске түсіп тұр менде. Нұрдәулет Момов дейтін азамат жігіт бар. Енді ұлттық спортта болғаннан кейін осы тараптан бір мысал келтірейін. Ол кісінің бір отбасы, әулеті көкпаршы, сосын өзі де көп қыздың ортасында өскен жігіт. Сол кезде мысалы інісі болып, енді ең жас болып өскен әпкелері бар. Сол бір сұхбатында мынандай бір дүние айтқан еді. Әкесі тәрбие берген кезде ана әпкелері үлкен жаста болса да осы Нұрдәулетке тапсырады екен да, әпкелеріңе қарап жүр, әпкелеріңе қамқор бол деген сияқты. Сосын маған жүктеп қойған дейді. Әпкелеріміз жаңағы сыртқа қарай шығатын болса, мектептен кейін бір шараға баратын болса, барып Нұрдәулеттен сұрап келіңдер деген сияқты, сондай бір жауапкершілік деген дейді. Сонда кішкентай күннен Нұрекең жаңағы әпкелері жас үлкен болса да соларға жауапкершілік алып, бір кәдімгі үлкен азамат сияқты, жас болса да үлкен азамат сияқты рөл ойнаған да. Жаңағы әпкелеріме сендер бармаңдар, мынандай болыңдар, мындай болыңдар деген сияқты бір сөзді айтатынмын дейді.
Сондықтан бұл жерде енді яғни бағана біз ең басын айтқанымыз сияқты ата-ананың қандай қарым-қатынаспен қарағанына байланысты, егер оны тек қана әпкелерінің інісі деп қарайтын болса, онда ол сол қыз мінезділікті дейміз бе, әлде жұмсақтық дейміз бе, сондай бір дүниеге ұласып кетуі мүмкін бәлкім. Ал егер оған жауапкершілік түссе, сен мына әулеттегі сен жігітсің ғой енді, қыздарға қарап жүр деген сияқты болса, оның нәтижесі де кішкене басқаша болады. Мен Жансерік дейтін досымыз бар, мына Қазақстан телеарнасында ұзақ уақыт жұмыс істеген. Сол кісі де мысалы әпкелерінен кейін өскен да, онда бір тиянақтылықтар байқаймын да Жансеріктен. Өмірде ұқыпты, бәрін ретритмен қойып жүретін бір сипаттар бар, бәрін жаңағы дұрыстап жүретін. Сол Жансеріктің осы дүниесіне мысалы қыздардың ортасында өскені әсер еткен да, ол жаман деп те айтпаймыз да, ол өте жақсы қасиет. Пайдалы жағы да бар ғой оның, демек. Өйткені кішкентай күннен әпкелерімен еріп үй тазалығына да басқа да бірге араласқанда ол жаңағы тек қана сырттың бір шаруасын емес, іштің де шаруасын жақсы біледі. Екі жақты да қатар ұстап жүру. Енді жаңағы ұлға жас сайынан бір жауапкершілікті сен тапсыру, жаңағы осы мәселелер ғой айтып жатқан. Расында балаға кішкентай кезінен бір жауапкершілікті сен тапсырсаң, ол өскенде де расымен өзінің бір керек екенін, қоғамда өзінің орны бар екенін сезініп өседі екен да. Сырыма Өзхан мысалы, айтыскер ақын, білесіз ғой, сол айтады, менің шешімім маңызды болмаса да бала күнімде анам қандай да бір істі бастайтын болса менімен ақылдасатын дейді, менің жауабымды естуге күтіп отыратын дейді. Мысалы үйдің пердесін ауыстырдым, мына жерге қандай перде алғанымыз дұрыс, мынау жақсы ма әлде мынау жақсы ма, болмаса үйдің түсі мынаған бояса дұрыс па әлде мына түс дұрыс па деген сияқты. Бірақ менің ол жерде шешім маңызды емес, шешім қабылдайтын анам дейді. Дегенмен бәрібір мені үлкен ер азамат сияқты қылып бір жауапкершілікті сезінсін деп өзінің жаңағы істейтін ісімен бөлісіп отыратын дейді, ақылдасып. Демек осы мәселеде тәрбиеге үлкен жаңағы пайдасын алып келеді. Тағы да бір көрерменіміз жазып жатыр, қыздарды көп қорғап олардың сөзін сөйлеп жүретін ер бала ынжық болып кете ме дейді. Бірте бірте қызық сұрақ екен. Жаңағыдай мен айтқан сияқты мысал болатын болса, ол қайта керісінше оның жігіттігі арты былайша айтқанда, ол кейін өзі де отбасын құрған кезде сол қыз балаға әйелдер қамқор болады, өзінің әпкесіне қамқор болған сияқты, сол сипатқа жарасады деп ойлаймын. Енді әйелдерге ғана жарасатын еркектерде болмау керек мінез дейді. Мысалы жаңағы қылығы болмаса қасиеттері туралы айтсаңыздар дейді. Мысалы өсек айту, жаңағы қыз бен қыз сияқты болып бажылдап ұрысу, салғыласа беру дейді. Иә, кейбір жігіттердің бойында да осындай бір қасиет көрініп жатады, өкінішке орай. Иә, бұл енді анау мамандар былай деп айтады, бала ұл қызды өсірген кезде әрқайсысының өзінің жынысының жаңағыдай мақтан тұтатын етіп өсу керек дейді. Қыз өзінің қыз екендігін мақтан тұтатын қылып, енді сол қыз қабілетін бәрін сіңіретіндей болу керек дейді. Ұлды да жаңағыдай ұл болғандығын жаңағыдай ерекше мақтан тұтып, сол ұлдың қасиетін бойына сіңіруге әрекет жасау керек дейді. Тіпті шариғатымызда мынандай бір нәрсе бар, енді ажырасып кеткен кезде де ата ана қыз балиғатқа толған кезде қызды жаңағыдай анасының төркінде табыстау керек дейді. Неге деген кезде қызға тән бар қасиеттерді сол анасынан үйреніп шығу керек дейді. Ұлды да солай әкесіне табыстау керек дейді. Яғни ұлға да әке сол өзінің міндетін үйрету керек. Былайша айтқанда әке көрген оқ жонар дегендей, ер азамат қалай жүру керек, қалай сөйлеу керек, қалай тұру керек, былай бір кәсіп үйретпесе де қоғамда өзін ер азаматша ұстауды әкеден бала үйрену керек дейді. Әйел де сондай дейді. Жақсы, енді түсінікті. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса эфирге қосайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз. Қандай сауалыңыз бар? Иә, айта беріңіз. Есімім Нұрлан болат. Мен қояйын деген сұрағым, жасты айнам жаңағы балдар әкесіз болып қалады ғой. Иә, қайтыс болып қалады. Сол балдар баяғы ата бабаларымыз бір ағаларға, бір ауылдың ер азаматтарына, қазірде ондай жоқ қой, соларға бір не айтар едіңіз? Бір не істеуге болады? Бір мысалы бауырларымыз бар. Жақсы, түсінікті. Иә, бағана сөз басында бұл тақырыпты қозғаған едік. Сол тура сол дәстүрдің жойылып кеткеннен, бұл кісі айтып отырған, Нұрлан бауырымыз айтып отырған сауал өте орынды жағдай болып тұр. Өйткені қайтыс болады, ажырасады, әртүрлі жағдай болады. Ата анасы жалғыз жаңағы бір әйел кісінің қолында қалып қояды бала деген сияқты. Сонда енді жауапкершілікті бөлісу тұрғысында
тура сондай бир ролдер керек болуп тур. Анын кажеттилигин сезинип турмуз да, шындап эле жана сабатып түшүнөтүнбүз. Бул жерде энди ана жоопкерчилик ол аулеттеги жигиттердин, агалардын, инилердин жоопкерчилигинин көтөрүлүү маңыздуу болуп тур. Ол бирок энди биринчиден өздөрүнүн басын аман алып жүрсүн биринчи кезекте, өткөнү арасында да энди жигиттерден көрө айыл кишилердин мыктылыгы, жаңагы билимге куштарлыгы деген сыяктуу жагдай азыр күчөйүп турго. Статистика солай көрсөтөт негизинде. Мисалы мына билим саласына алып карайтын болсок, биз неге айтабыз го мына? Неликтен мына мектепте мугалим айыл кишилер көп, немесе университетте үздүктөр жаңа кыздар болот деген сыяктуу. Бул билим жана кылым министрлигинин статистикасында туура ошондой. Бизде жогору билим алатын, мисалы гендерлик баланс менен карайтын болсок, айыл кишилер көп, кыздар көп. Кийинги кылым жолуна түшөтүн магистратура, докторантура турганда гранттар утатын негизги басым бөлүгү кыздар болуп келет. Осынын түпкү бир маанисинде мына бир кыз кагыйда чыгат экен. Муну мына агылшынын мектептеринде бул али да сакталган. Мисалы кыз балдар менен ул балдардын бөлек окуу дейтин жагдай бар го. Неге? Өткөнү баштаучта биринчи класска келген кезде экөөнүн старты эки түрлүү болот. Өзүбүз билебиз энди. Кыз бала тез жетиледи. Сонда мисалы эң башында биринчи класска келген кезде ул балдар окуусу келмей турат. Эң алгачкы жаштарында, өткөнү али ул ортага түшүп билим алууга бир башкан кезде толук кандай пысып жетилмеген сыяктуу болот турат да. Ал кичинтэй кыз балдар мектепке келген кезде тез эле болуп кетет. Сонун алгачкы партада аткан ул балдар 3-4 класстан басып соңку партага карай кыса берет да. Бүкүл мотивациясы кетип калат, башка болот. Сонда мына агылшын каалымдан жетип жасаган кезде ул балдар менен кыз балдарды бөлүп окуткан кезде бул тажрыйба бир диний кагыйдадан туундамайт. Зайырлы коомдун кадимги кылымга сүйөнгөн кагыйдасынан туундайт. Сол кезде натыйжелер мүлдө башкача болотун байкаган. Өткөнү ул балдар кыз бала менен конкуренцияга түшкөн кезде алга озуп бараткан бир нече жагдайды көргөндөн кийин тартына берет да, тартына берет. Балким ынжыктыктын бир себептерин ошол жерден да көрүүгө болотун чыгар. Энди буну толук кандай элге сиңирип бир билим жүйөсүндө өзгөрүш енгизип жасоо мүмкүн эмес, бирок бизде энди бар го, мисалы казак түрк лицейинин мисалы болду убактында э, бөлөк окутуу дейтин сыяктуу. Британияда мисалы Улуубританияда дал осу тажрыйба алде бар. Әсіресе элиталык мектептер бөлөк окутат, ондагысы жаңагы туура болсо балдардын кабылдоо кабилетин эскерип отуруп жасалган. Демек биздин жаңагы ул балдарыбыздын ер мінез батыл болуп өсүүнө бирден бир септигин тийгизетин жаңагы бөлөк окуу. Бизге баарыбир элимизге да керек кой осындай бөлөк окутулган бала бакча менен мектеп. Бәрі керек. Оны бір толыққанды кіргізу ретінде айтып, кіргізу мүмкіндігі мүлде жоқ қой, ол жаңа ресурстар талап етеді, басқа қалады. Бірақ ғылыми зерттеудің нәтижесінде бір нәтижелері осындай бір ойға жеткізеді. Сонда бірақ оны мына қазіргі дәстүрлі мектептің жағдайынан да жасай беруге болады. Ол мысалы мектепте алғашқы сыныпта нәтиже жетпесе, жаңа айтқан сияқты. Сен неге қыз балаға жете алмай жүрсің? Сен жігіт емессің ба деген сияқты қамшылауымыз керісінше оны ынжықтыққа алып баруы мүмкін жағдайда. Яғни оны әсіре қамшылап жіберіп, сен ақмақсың, сен төменсің, басқасың, басқасың деген сияқты. Керісінше осы мен айтып тұрғаным ол жүйенің бір өзгерісіне қатысты емес, бірақ осы фактордың шығуының бір себептерінде біздің өзі психологиялық, физиологиялық бастан кезде Головкин мен енді ғана бокс үйреніп жүрген жігіттің бір рингте кездесуі сияқты конкуренция бір тең емес жағдайда болып қалуы мүмкін да мектепте. Жақсы, қалай болса да енді пайдалы жағын айтып жатырмық қой, пайдалы жағын. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық эфирге. Кеш жарық, тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қандай сұрағыңыз бар? Менің есімім Айбек бар. Ана менің сұрағым бар еді. Жаңадан өсіп келе жатқан жаңа 4-5 оқып жүрген балалардың жаңағыдай жеңіске бойында жеңіске жаққан гармондары тез өсіп кете ма, жаңағыдай көбейіп кетеді дейді да. Сонда не себептен болады, тәрбиеден ба, или қыздардың арасында көп өскеннен бола ма, или жаңағыдай бір шешесіне қатты жақын болғандықтан бола ма, қалай болады оны сұрағым келіп отыр. Бойынан қандай қылықтар көрінеді бойынан? Ойынан андай балдардың қасына балдар болған кезде көп олармен ойнағысы келмейді, жеке өзі көп жүргісі келеді да. Сосын қыздармен сөйлескенде жақсы көреді дейді. Андай кішкентай қыздармен қыз деке ұқсап ұлдай сияқты болып көрінеді да бізге қарағанда. Сол не себеп туады соны білгім. Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті, керемет. Бұл енді психологтарға қойылатын сұрақ қой, бірақ бізге қатысы жабы
тәрбиені біз үлкен ұзақ уақыт болатын процесс деп қабылдауымыз керек қой, баламен болатын тәрбиені. Және оның әр өзінің кезеңдері бар, әр сатысы бар. Яғни бірден балаға бір нәрсе айтып оны істету деген қиын. Бір бірнеше баладан бір қасиеттің немесе бір кемшілік біздің түсінігімізде кемшіліктің көрінуінің бір-біріне ұқсамас себептері болады да. Жаңағыдай мәселен қыз теке деп айтып жатқанымыз жаңағы айтқандай өзі жеке көппен емес өзінше ойға шомып жеке ойнаған жақсы көруі оның кемшілігі емес артықшылығы да болуы мүмкін ғой. Ол мәселен әке оған тұрақты көңіл бөлуі керек. Әр ұлға да қызға да өзінің жынысын мақтан тұтатын қылып балаға тәрбиелеуді үйрету керек. Ол мәселен бір екіден бала қоймайды. Баламен сөйлесу керек, баламен баланы неге алып шығу керек, өзі жүрген жеріне баланы ертіп жүру керек деген секілді. Баяғыда сол сахабалар балдарын ертіп жүрді екен. Кейін ғалымдар да осы нәрсені көп айтады. Мәселен, Хазрет Али кенже баласы Мұхаммед деген баланы үнем алдына ертіп жүрді екен. Қай жерде болсын, бірге ертіп жүрді екен. Сосын ер жеткен кезде содан сұраған екен, сен әкеңнен не үйрендің, не қойдың деген кезде айтқан екен, менің екі ағам, шешесі пайғамбардың қызы Фатима. Менің шешем ол кісі емес. Ол екі ағамның жолы бөлік, олардың жолы үлкен. Бірақ рас нәрсе әкемнің бар білімін, бар қасиетін мен бойыма сіңірдім деп айтқан екен. Мен баланы ертіп жүріп, жаңағыдай бір көріп, екі көріп, әмін баланың түк шықпайды деуге болмайды. Баламен ұзақ жұмыс істеу керек. Балаға әке әр бапкер болу керек, әр ақылшы болу керек, әр дос болу керек. Сонда баланың былайша айтқанда әке балаға сыншы деп айтады ғой. Немесе қазір көп жерде айтылып жүрген кейбіреулер ағылшындардың мақалы деп айтады. Бір әкенің бергенін 10 мектеп бере алмайды деп айтады. Әкенің берген тәрбиесін. Әке үнемі алдына ертіп жүру керек. Бір көріп, екі көріп, ай мына балам дұрыс емес екен деуге болмайды. Кеше құнанбайдың өзінде алып қарасақ, мысалы Абайды үнемі жанында ертіп жүрді ғой жас сайынан. Болыстардың қасында, қазақта көру деген ғой, көргенсіз деген сөз бар ғой мысалы. Бала жүріп пайымдайды, көріп ойнасын деп. Көре көре көсем боласың дегенде, былайшықан кезде әрекет көру болып тұр да жерде. Көре көре. Көре көре көсем. Енді осы жерде мен тәрбие қатысты тағы бір нәрсе қосып өтейінші. Ғалымдарымыздың зерттеуі бойынша ер адамның бойындағы еркектік гормоны қай кезде көбейеді десе, мысалы зерттейді ғой, ер адамдарда әсіресе көлік алған кезде бірнеше есеге көбейіп кетеді екен еркектік гормоны. Неге десе, анау астында көлік болған кезде кішкене ер адамда сенімділік пайда болады ғой өзіне. Сол кезде еркектік гормон көбірек бөлінеді екен бойындағы тестостерон. Енді демек бұдан шығатын түсінетініміз, бала өзіне сенімді болған кезде еркектік гормоны көбірек болады. Енді мына тәрбиеге келген кезде баланы жастайынан мына кәдімгі ата дінімізде де өзінің заңдылықтары бар ғой жаңағы балиғат жасына келген кезде бала мен қызды бөлек жатқызу одан кейін жаңағы балаға ер балаға қыздың көйлегін кигізбей және де қызға ұлдың көйлегін кигізбей одан кейін жаңағы мынаны қадағалау керек та ата аналар кейде кішкентай ер балалар ұлдар жаңағы қыздың ойыншығымен ойнап жатады кукла ойнап деген сияқты, шашын тарап деген сияқты. Және де дәл сол сияқты қыз балаларда бір көлікпен, машинамен ойнап жатады. Бұл да баланың жаңағы ішінде гормондарының ауысуына және психологиясына қатты әсерін береді екен. Сондықтан да ғалымдардың ең баса айтатын нәрсесі осы екен. Ұл мен қыздың жаңағы арасын бөліп, естеріне салып отырыңыздар. Бала ақпарақ қой, бала ақпарақ. Оған не бересің, соны жұтады. Сондықтан сол бағыт бағдар берген кезде де жаңағыдай баладан бір нәрсені тыйсаң, сол тыйғаныңның бір баламасын ұсыну керек. Хадисте келеді ғой, жаңағы құрма ұрлай беретін баланы бір кісі жаңағы құрманың иесі шағымданған кезде пайғамбарымыз құрма жеме, ұрлама деп тыймайды, айтады. Мынау өскен құрмаға тиіспе дейді, түскенін же деп айтады. Яғни мынаны болмайды десең екіншісін беруің керексің да. Алмастырып беру керек. Кей кезде мәселен үлкен әпкесінің ойыншығымен ойнап жатса бала, мынаның дұрыс емес десең машина әкеп беруің керексің да. Оны әкеп бермесең ананы да ойнама десең болмайды. Балаға ойнау, ол бала психологтар университетте айтатын бізге ұстаздарымыз, ойын баланың еңбегі деп.
еңбек теңгісі келеді, дүниені танығысы келеді. Бір қолына ұстамын дүние болмаған екен, амал жоқ қуыршақтың шашын тарап отырады. Қазақтың сөзі де дәл осы анықтаманы жақсы береді ғой. Балаға қатысты айтқан кезде, 7-8 жасқа дейінгі балаға ойын баласы дейтін сөзді қолданады да. Ойын баласы. Яғни оның үйренуі, тәлім алуы, дамуы міндетті түрде тек қана ойынмен қатысты екен да. Егер жақсы ойнаса бала, бізде әдетте айтады, қазір енді балалар далаға шығарып ойнатамай қалды ғой уақытында. Таңнан кешке дейін дала жүзе беретін еді деп айтатын еді. Қазір енді мына әртүрлі технологиялармен бірге ойнатамай жатыр да балаларды. Яғни ойната алмай жатқан себебінен әртүрлі проблемалар шығып жатыр. Сонда ойын баласы дейтін ұғымның өзі оның дамуына қатысты бір үлкен маңызды бір фактор екен. Енді бір отбасында өз қызық қой, бір отбасында бір жағдайда бірдей тамақ ішіп, бірдей киім киіп, бір үйде отыратын мысалы 4-5 баланың мінезі әртүрлі болады. Ол дәл сондай бірдей рациямен тамақ жесін, күнде бірдей нәрсе көрсін, басқа болсын, бірақ әрқайсысының әртүрлі нәрсе шығады. Сондықтан мына мен басында сөз айтқан жаңа мысалға келтірген сияқты, біз барлық бала бірдей талант немесе бірдей қабілетке емес. Әрине, ол мысалы жас ұлғайған кезде оғаш қылықтар қатты күшейсе, бұл бір проблемалардың ұшы болуы мүмкін, бірақ бір-екі нәрсесіне қарап оны тұтастай мына жаман екен деп айтып тастауға болмайды да. Мысалы ынжықтықтың антонимі не болуы мүмкін? Біз ынжықтық деген кезде оның қарама қарсына не қоямыз? Бір антоним бір нақты мынау деп айта алмаймыз ғой. Сон одан шығатын нәрсе ынжықтық деген сөздің өзі бір толыққанды сипатқа бір бере алмайтын сияқты. Өйткені мысалы егер жауапкершілік дейтін нәрсені алатын болсақ, немесе сақтық дейтін нәрсені алатын болсақ, ол екі қырға да келе береді. Тым мысалы сақтықты егер оның құндылықтары жақсы нәрсе болса, сақтығы жаңағы жамандықтан тыйылып, немесе бір жақсы нәрсеге ұмтылуға өзін бажарлап қарауға әсерін тигізеді. Егер керісінше болса, ол мүлде басқа бір нәрсе бір жаңағы дүниелерге ұласып та кетуі мүмкін. Жаңағы көлік туралы мысал келтірдіңіз ғой. Ұлттық спортта болғандықтан мысалы біздің ат спортымен байланысты ғой, енді көкпар, аударыспақ, теңгелу, жамбату. Әлемде спорт қазір ол да өзгеріп кетті. Бұрын мысалы ер кісілердің спорты дейді айтылатын еді. Қазір ер кісілерге ғана тән спорттар мүлде жоқ деп айта алмаймыз. Бірақ ерлер, әйелдер күресі, ерлер боксы, әйелдер боксы деген ортақ болып бара жатыр ғой. Барлығы ортақ болып бара жатыр да. Енді көкпар ғана қалды. Көкпар, хоккей бар мысалы енді, хоккейде де сондай жаға жыртысыматтар. Тіпті MMA-дің өзінде мысалы қазір тек қана бұрын ер кісілердің ғана бір төбелесі, енді төбелес қой анонда. Иә. Төбелес сияқты көретін еді. Қазір нәзік жандылар деп атайтынбыз. Кәдімгі қатал жандылар болып рингте, анандай октагонда, басқада сынға деп айтпайық, төбелес жатады. Сонда жаңағы мына көлік мінген кезде гармон күшейеді дегенде атпен байланыстыруға бір жақсы бір мысал айтқым келеді да. Атқа мінген адам негізі көңілі көтеріледі. Атқа мінген адам көңілі көтеріледі. Қазақтың енді жылқы мінезі дейміз, жылқымен байланысты көп орамдар бар ғой. Сонда байқайтынымыз мына жігіттің бір батырлығы, бір мықтылығы, мына бір тізгінді ұстағанда жауапкершілікті сезініп, жаңағы көлік деген сияқты сол жылқыда да жылқымен де бір байланысып тұр ғой, байланысы бар. Байланысып тұр да, байланысып тұр. Атқа мінсе, содан шығатын нәтиже, содан шығатын бір түйін мүмкін болса қалай жағдайда қиындау, бірақ атпен байланыстырса баланы, ұл баланы. Атты кем дегенде аттың жалын сипап, ат екен, ат қой деген сияқты таныстырып, иә, мынау құлын екен деген сияқты. Бір екі рет атқа мініп, аттан кейін аттың үстіне садақа ата ма, теңгесін іле ма, көкпарды көре ма, сол бір дәстүрлер. Біз жай ғана спорт деп қарамаймыз. Неге? Өйткені бүкіл ұлттық спорттың философиясы бұл жауынгерлік шақтағы жауынгерліктің дайындығы деп түсінеміз. Неге? Көкпар негізгі философиясы жау қолында өзің сарбазыңды қалдырмау. Ол тек қана бір жердегі серкен тартып жүрген жоқ. Қиын жағдай түскен кезде ана басқа жаудың қолында кетіп қалып бара жатқан жағдайда өзінің жауынгерін алып кетуі. Теңгелу бұл жерге түсіп қалады, енді қылыш түсіп қалады, найза түсіп қалады. Соны тез үйренудің шапшаңдығына бір тәрбиелейтін бір дайындық. Енді аударыспағымыз түсінікті. Ат үстінде күрес қой. Кезінде жаңағы кім шығады, мына жақтан батыр шығады, мына жақтан мына батыр шығады. Ал кәне екеуіңді сындайық деген сияқты. Соның бір көрінісі де бәйге түсінікті енді. Нағыз аттың жылдамдығы деген осындай бір жауынгерлік өмірдегі маңыз сәт қой енді, тез жету, басқа қылу, садақ атуымыз да солай деген сияқты. Яғни бұл жерде менің айтып жатқан дүнием баланың мықтылығы немесе бір жаңағы жігері,
гармондарының күшеюі деген сияқты нәрсе де. Әрине, ол қыз балаға да керек болуы мүмкін, бірақ ол балаға айрықша керек деп айтқан. Керісінше енді осы тұста қыз баланы қызға тән бір спортпен қатыстырып, сонымен айналыстырса сол дұрыс деп ойлаймын. Себебі қыз балада жаңа дәл ол сияқты ер адамға тән спортпен айналысса оның бойында қыздың емес керісінше еркектік гормон көбейіп кетеді. Я оны кәдімгідей көреміз ғой, ауыр атлетикамен айналысатын енді бізге ешкім ренжи қоймас. Ол физиологиялық өзгеріс қой, дауыстар жуандайды. Иә. Ер бітімді болып келеді. Иә. Жақсы, енді сөзіңізді бөлуге мәжбүрмін. Бізге хабарласқан бір көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Алло, ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Қай қаладан хабарласып отырсыз? Мен Жетісай қаласынан Қарағай ауылынан хабарласатын есімім Алихан Дөрбендік. Қандай сұрағыңыз бар? Жаңа баланың әкеге деген қандай қатысы бар? Қаншалықты көп екенін сол жандай ақыретті қалай сұрап алатынын. Баланың әкеге деген дейсіз бе? Иә, баланың әкеге деген қандай қатысы көп па деп отырсам ғой жаңа қаншалықты. Нені талап ете алады деп отырған әкесінен. Жақсы, түсінікті сұрағыңыз енді. Баланың әке алдында хақылары. Әкеге де бала, анаға да бала өтеусіз қарыздар ғой. Шариғатта сөйтіп айтады ғой, жаңа хадисте айтады. Бір елдің құлы болып кетіп, соны сатып алса ғана әкенің, ананың қарызын өтейді деп айтады. Яғни ол өте мүмкін емес, өтеусіз қарыз деп айтады. Кейбір ғалымдар түсіндірген кезде, жаңа қажылықпен немен түсіндірген кезде былай деп айтады. Жаңа қажылыққа анасын арқалап апарған адамның жағдай ақысын өтедің ба деген кезде оның арғырып түсіндірген кезде айтады, сен өте алмайсың дейді. Себебі деген кезде анаң сені өссін, өнсін деп саған жаңағыдай барлығы нәрін берді. Ал енді сен ата-анаңа енді бұл уақытша бұлардікі деп қызмет етесің дейді. Бұлар алдында ұзақ жүрсе екен деп емес, уақытша шыдай тұрайын дегендей бір түкпірде бір нәрсе жатады дейді. Сондықтан ол екеуін салыстыруға келмейді дейді. Ананың саған бір түнде тұрып сүт бергенімен сен өмір бақи оған қызмет етуің екеуінің арасын салыстыруға келмейтін өлшеулер олар дейді. Жақсы, түсінікті. Енді бұның өзі бір үлкен ауқымды тақырып деп ойлаймын. Енді бізге берілген уақыт санаулы, бітуіне санаулы минуттар ғана қалды бағдарламамыздың. Сіздерге негізі арнайы дайындап келген өзімнің сұрағымды қойып үлгерген жоқпын. Бұның барлығы жаңағы көрермендерімізден келіп түсіп жатқан сұрақтар, және де менің телефон сұрақтары да болды. Қазір енді мына WhatsApp желісіне келіп түскен сауалдарымыздың біршамасын оқып өтейін. Меніңше қысқаша бір жауап қайыруға тырысайықшы. Былай дейді, баланы қамшымен ұрса қалай болады, бірақ қол бармайды дейді. Арасында қамшымен ұрып тұру қалай? Енді жаңа мамандар айтқан кезде баланы енді ұру жағдайында да қамшымен ұрғанда да мәселен әшейін жай не қылу болса, мәселен өзінің әкелігін көрсету болса, ол жақсы шығар. Бірақ сол қол тигізбеу жақсы деп айтады да балаға. Қол тигізбеу, қол тигізбеу дегеннің артында жаңа баланы мәселен қамшымен бүйтіп нұқып қалса, ал істе жаңағыдай спортпен айналыс турникке көтеріл деген секілді болса, ол баланы жігерлендіретін нәрсе дейді да. Қол тию баланың несін, еңсесін түсіреді, баланың әкеге деген екеуін алшақтатады. Тіпті қазір бір мамандар айтып жүр ғой, сен балаңды ұрыссаң балаң сені жек көріп қалмайды еш уақытта дейді. Ол өзін жек көре бастайды деп айтады. Жақсы, түсінікті. Рахмет. Енді Рахат мырза былай дейді, балам 2,5 жасар дейді, мен баламды көп дұрыс емес тірліктер жасағанда көп ұрсамын дейді, содан ба балам қорқақ болып қалған дейді, бір жалтақтап өсіп жатыр, соның кесірінен ынжық болып қалмай ма, қалай ойлайсыз? Енді жалтақтықпен әрине ол нәтижесін жаңағыдай береді ғой, дұрыс емес жағынан қараған кезде. Түзетуге болады ғой, 2,5 жаста болса қатты бір, иә, 2,5 жаста болса қазірден бастап ұрыспауға тырысып, қазірден бастап жаңағы. Енді бұл айтуға оңай ғой, айтуға оңай. Әдетте енді тікелей жүк анасына түскеннен кейін баланың саны көп болуы мүмкін, басқа да факторлар болуы мүмкін, ол енді дауыс көтермей тұра алмайды. Жағдайлар болады, енді ол кәдімгі өмірдің жағдайы ғой. Дегенмен енді оны жігерлендіріп 2,5 жастағы балаға керісінше жасап көрсе бәлкім өзіне де жеңіл, балаға да жеңіл болады. Бір қосып кетейінші, қателік деген сөздің өзі дұрыс емес секілді де. Өйткені балаға қателесуге мамандар айтады мүмкіндік беру керек дейді. Ол қателесу баланың не дұрыс не бұрыс және әлемді мейлінше жақын тануына мүмкіндік береді. Балаға қателеспеу немесе бала бір нені ойыншықты сындырмау дейді, бала әлемді танымай жатқандықты білдіреді дейді. Бірақ анаға, әкеге керегі сол, бала тыныш жүрсе, ешнәрсені бүлдірмесе, киімі таза болса, құламаса. Бір мысал келтірейінші біздің отбасыдан. Балаларымыз ыдыс сындырса, мысалы жай мысалға ұрыспаймыз біз.
айтасыңыз? Оған ұрысуға тұратын нәрсе емес негізінде ол. Өткені көп кейде байқаймын мысалы, бір ыдыс-аяқ сынып қалса, үлкен бір шу шығып кететін отбасылар да бар да енді. Кейін қарап тұрсаң, негізі онда тұрған ештеңе жоқ та енді ол. Ақырғы сынатын ыдыс, ол баласын дермесе бәлкім өзің сындыруың мүмкін да, мысалы, кейбір пайдаланған кезде. Сондықтан ұсақ түйек қой енді. Дегенмен осы да маңызды. Жақсы түсінікті. Енді бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Бір сағатымыз өте шықты. Өкінішке орай тағы да біраз сұрақтарымыз қойылмай қалып кетті. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта да дәл осы тақырыпты қозғаймыз деген ойдамын. Бізді көріп отқан көрермендеріміз де өздерінің көкейінде жүрген бір сауалдарына жауап тапты деген ойдамын. Мынау енді керемет сөз бар ғой. Біз ұл тәрбиелей отырып халықты тәрбиелейміз, қыз тәрбиелей отырып ұлтты тәрбиелейміз дейді. Енді осында баланың жаңағы қыздың көңіліне, тәрбиесіне қарау өте маңызды екенін ескертіп отыр. Мынау Омар сахаба былай дейді ғой, қиын өмірге бейімделіңіздер, себебі сіздер ойлағандай өмір әрдайым сәттіліктен тұрмайды. Дәл сол сияқты баланы да қиын өмірге дайындаңыздар. Өйткені бұл қиыншылықты көріп өсу өмірге деген жаңағы сынбауға, жігерлендіруге өз әсерін береді. Яғни шыңдай түседі дейді баланы. Сондықтан да құрметті көрермендер, балаларыңызды жақсы тәрбие беруге ұмтылыңыздар. Балаларыңыздың жаңағы ер мінезді, батыл болып өсуін қадағалаңыздар. Өз ойын ашық айта алатын, ұялмайтын және де бойынан қыздың қылығы көрінбейтін еліміздің, ұлтымыздың болашағы болып қалыптасуына атсалысыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.